Мәжіліс және барлық деңгейдегі мәслихат депутаттығына үміткер атанғысы келетін адамдар өтініш беріп жатыр. Бүгінде 55 адам өзін-өзі ұсынған. Комиссия мүшелері 20 қаңтардан бері таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін тіркеу жүргізіп жатыр. Кейін құжаттар толық тексеруден өтеді. Сайлауға дайындық жайын әріптесім Назерке Өтеген біліп айтты. Облыстық мәслихатта барлығы 34 мандат бар. Бұрын 32 болды. Оның 50% партиялық тізіммен, қалған 17-сі бір мандаттық округ арқылы сайланады. Ал мәжіліс бойынша мәжіліске де барлық деңгейдегі мәслихаттардың барлығына депутаттар тек қана партиялық тізім арқылы сайланып келген болатын. Енді осы сайлауда бізде де мәжіліс бойынша пропорционалдық жүйе арқылы сайланады, яғни айтқанда мәжіліс депутаттарының 70% партиялық тізіммен ал 30% бір мандаттық округтерден сайланатын болады. Яғни айтқанда бізде облысымызда жалпы мәжілісте 5 депутаттың мандаты бар, соның 4-еуі партиялық тізімдер арқылы, 1-еуі бір мандаттық округтен сайланады деген сөз. Ал қалалық және аудандық мәслихат депутаттары 100% бір мандаттық жүйе арқылы сайланады. Сайлау округтері болса, тіркеу жүргізуді қаңтар айының 20-сында бастап кетті. Өзін-өзі ұсынған азаматтардан алдымен жеке куәлігі сұралады, кейін өтініш жазып, өмірбаян деректерін қалдыруы шарт. Сосын енді округтік комиссия тиісінше заңға сәйкес сол адамдардың Қазақстан Республикасының азаматтығына байланысты және мәжіліске түсу үшін жасы 25-тен асқан, соңғы 10 жылда Қазақстан Республикасында тұратын, сотталмаған, коррупциялық баптарға тартылмаған Қазақстан Республикасының әрбір азаматы мәжіліске кандидатқа ұсына алады өзін. Ал мәслихат депутаттығына жасы 20-дан асқан, жаңағыдай талаптар бойынша ұсына алады. Осы деректер көші-қон полициясы және заң органдары арқылы тексеріледі. Барлығы дұрыс болса, өтініш қабылданады. Соның негізінде 1 қаңтар 2023 жылға өзінің атынан, егер зайыбы болатын болса, зайыбының атына декларация айтылады. Сол декларацияны келіп тапсырғаннан кейін бізде мәслихат депутаттығына түсетін кандидаттар үшін 5 еселенген ең төменгі жалақының көлемінде сайлау жарнасын төлейді. Ол 350 мың теңгені құрайды қазір. Ал егер мәжіліс депутаттығына түсетін болып жатса, онда 15 еселенген ең төменгі жалақы мөлшеріндегі сайлау жарнасын төлейді. Ол 1 050 000 теңгені құрайды. Бұдан әрі құжаттар салық органдарының тексерісінен өтеді. Барлығы дұрыс болса, кандидат тіркеліп 18 ақпан күні сағат 18:00-де үгіт-насихат жұмыстарын бастайды. Ол 18 наурыз сағат түнгі 12-ге дейін жүргізіледі. 18 наурыз тыныштық күні, ал 19 наурызда сайлау өтеді. Биыл сайлаушылардың таңдау жасауы үшін 5 бюллетен беріледі. Назерке Өтеген, Арман Досмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.